Елге оралсақ, жасарамын деп, жапа шекті алматылық Майра Алдамжарова косметологиялық ем шарадан кейін бет терісі бөртіп, денсаулығы нашарлап кеткен айтады. Қазір ол бүркеніп жүрге мәжбір, айтуынша құқорғау органдары әзірге ешқандай шара қолданбай отыр. Арнамызға соңғы күндері сұлулық салондарынан зардап шеккен бірнеше қыз-келінше хабарласты. Олармен тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес тілдескен еді. Мойнымды ашып жүре алмаймын, жалпы оранып жүремін. Өйткені общественный жерге кірген кезде бәрі уже қазірдің өзінде жаман қарайды. Майра өзін мұндай жағдайға жеткізген косметологты әлеуметтік желі арқылы тапқан. Бетін әрлетпек болып, оның көмегіне жүгінген. Процедураларын қабылдаған соң беті бөртіп кетіпті. Мен хабарласып айтқан кезде ол кішкене уақыттан кейін рассасывать етіп кетеді деді. Олай болмады. Примерно 4-5 январдың бетім ісіп, кәдімгідей уже қызарып, ісік байтып пайда бола бастады. Косметолог, білмеймін, может, препарат был бракованный, білмеймін, ондай мен бір жылдан бері ол препаратпен жұмыс істеп жатырмын, ешкімде бұндай болмаған. Дейді. Майраның айтуынша, косметолог оның бетіне гиалурон деп аталатын препарат еккен. Косметологты іздеп клиникасына бардық, бірақ жұмыс орнында болмай шықты. Мен сіздің жұмысыңызға келіп тұрмын телевидениемен. Мен бүгінде бүгін демалыс, бүгін кабинетте басқа қыз. Шарасыз күйде қалған Майра қаңтар айында Бостандық ауданына қарасты полиция бөліміне арыз жазып, медициналық сараптамадан да өткен. Алайда бір аптада дайын болу тиіс қорытынды қағаз әлі қолына тимепті. Ал полициядағылардың уәжі мынадай. Азаматша Алдамжарованың арызы негізінде сот медициналық сараптама тағайындалып, оның нәтижесі дайын болды. Заңнамалық алгоритміне сәйкес соттың қорытындысы азаматшаның өзінің қолына тапсырылып, осы қорытындысын негізге ала отырып, сотқа жүгінуіне болады. Жамбыл облысының тұрғыны Қамажай Берековада қабағын тарттырып, көзінің айналасындағы әжімін кетіру үшін операция жасатқан. Салдарынан бетімен жағы қисайып, көзінің айналасында тыртық қалған. Мені без грима, без ничего фильм ужасовқа түсіре беруге болатын еді сол кезде. Қазір мына жөнделген түрі соның өзінде все равно комплекс менде қазір. Комплекс неполноценности. Тіке елдің бетіне қараймайым. Ұялам. Ал денсаулық сақтау министрлігі шарасыз. Олар пластикалық хирургия, косметология қызметіне жүгінерде мыналарды ескерген жөн дейді. Пластикалық хирургия немесе дерматокосметология қызметтеріне жүгінетін болсаңыз, біріншіден міндетті түрде ол ұйымнан лицензиясы бар ма жоқ па соны талап етуін сұраймын. Екіншіден сол сізге қызметті көрсететін маманның сертификаты бар ма жоқ па соны сұрау керек. Заңгер болса, мұндай жағдайға тап болғандарды қорғайтын арнайы заң бар екенін айтады. Бұл жерде қылмыстық кодекс бар, Қазақстан Республикасының 317-ші бабы бар. Бұл бап бойынша либо мысалға әкімшілік жазаға тартуы мүмкін, айыппұл болмаса, егер денсаулығына зиян келетін болса 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру мүмкін. Егер адам өліміне келетін болса 5 жылға дейін бас бостандығынан айыруы мүмкін. Бетіндегі бөртпемен алысқан Майра енді сотқа жүгініп, шығындарын өтеуді талап етпек. Ол қыз келіншектерді өзі секілді ажарланамын деп опық жеп қалмаса екен дейді. Алматыдан Нұрсұлтан Тілектес, Сержан Жаңбырбай, Ұлттық арна.